Өткен демалыс күндері еліміз бойынша Қазақ-Ойл жанар-жағармай бекеттерінің 5000-нан астам қызметкері сенбілікке шықты. Жанармай бекеттері желісінің ұжымы осылайша мемлекет басшысының Таза Қазақстан бастамасына қолдау білдірді. Компания өкілдері мұндай іс-шара қоршаған ортаны қорғаумен қатар ұжымдағы ауызбіршіліктің нығаюына да септігін тигізетінін айтады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қазақ-Ойл жанар-жағармай бекеттер желісінің бүкіл ел бойынша 400-ден астам мүддесі бар. Жалпы ұлттық Таза Қазақстан бастамасы аясында әр бекеттің қызметкерлері өз жұмыс орындарын ретке келтіруге шықты. Астана қаласы және Павлодар облысы бойынша филиал директоры жұмыстар еліміздің барлық өңірінде бір мезетте жүріп жатқанын айтты. Компания өкілдерінің сөзінше мұндай акциялар желідегі әрбір бекеттің орналасқан жеріне қарамастан тазалық пен сервистің бірыңғай стандартын қалыптастыруға көмектеседі. Мы сегодня поддержали акцию «Таза Казахстан», но данная акция – это продолжение ежедневной нашей работы. Чистота – это, знаете, наше, наверное, кредо, да? То есть это одна из основ. На наши АЗС ежедневно заезжает более 1000 человек, наших клиентов, наших гостей. И мы хотим им дать сервис. В сервис входит чистота, комфорт. Қызметкерлер бекет аймақтарын толық тазалап, жол белгілерін жаңартып, жасыл желектер мен күту аймақтарын ретке келтірді. Бекет менеджері бірлескен жұмыс әріптестер арасында бірлікті нығайтып, ұжымдық ауызбіршілікті сақтауға көмектесетінін айтады. Әріптестеріміз бәрі жеңіл қабылдады, жақсы қабылдады. Оларды бәрі өздерінің үлесін қосып, жұмыстарын атқарып жатыр. То есть сенбілік акциясы ол барлығымызға бірдей. Бүкіл Қазақстан үшін өзіміздің президентіміз айтып өткендей, тазалық өзімізден деп, бәріміз өзімізден басталады. Мұндай бастама жанармай бекеттер желісінің клиенттеріне де ұнады. Жүргізушілер өз әсерлерімен бөлісіп, Қазақ-Ойл желісі сапа мен тазалыққа баса мән беретіні көрініп тұратынын жеткізді. Әрдайым таза, әрдайым керекті жарақ, көлікке арнайы жаңағыдай су болсын, май болсын, не керек, барлығын сатады. Всегда комфортно, здесь всегда чисто, бензин вовремя заправляет, касса всегда работает хорошо. Мне кажется, тут всегда чисто. Мне вообще нравится эта сеть. Компания экологиялық бастамаларға қатысу, бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі мен қоршаған ортаға қамқорлық мәдениетін қалыптастыруға қосқан үлесі екенін атап өтті. Мұндай акцияларды тұрақты түрде өткізіп, оған қызметкерлер мен серіктестерді көбірек тарту жоспарлануда. Арнат Дүйсен, Михаил Казначеев, Атамекен бизнес.